талап еткен дұрыс деп ойлаймын. Ойлаймын, әрине. Көп балалы аналарға көмектесу керек. Бар жағынан да, қаражат жағынан да, үй жағынан да. Кішінің өкімет жақтан да көмек болу керек аналар жағына. Аналар көп баламен үйде отырады, жұмыс істей алмайды, балаларға да қарауым. Садик, частный садик, садикке очередіміз келмейді біздің. Қашан келеді? Жылжыта береді, жылжыта береді. Ал частный қымбат. Үкіметтен мысалы көп балалы аналарға уақытша пәтер берсе, ол да бір көмек қой. Енді мен мысалы көп балалы емеспін, бірақ мен олай айта алмаймын, требовать еткен дұрыс сау деп. Потому что адам туса, өзі үшін ғана туады. Енді не үшін тумайды ғой, дұрыс па? Біреу үшін, үкімет үшін тумайды. А бірақ енді бір жағынан бар ғой, үй берсе ол да жаман болмайды. Там же не считается зарплату уже и делят, чтобы получилось. Тогда минимальная зарплата на человека сколько должен быть? И не уходят, и люди не получают. Сейчас что только объявили по 21 тысячу? Это название только что объявили. А так многие не получают. Естественно, государство должно какие-то льготы хотя бы помочь с каким-то приобретением жилья или, возможно, там в трудоустройстве помощь оказать. Просто так закрывать глаза на эту проблему тоже нельзя. Махтановатыр, Казахстан, пәленше, мәленше деп берсін үй. Құрмақтана бермей. Өзінің халығына берсін да.